Hello everyone. Шетелде жүргенде жергілікті халықтан барғымыз келетін жердің қайда екенін ағылшынша қалай сұраймыз, ал ол ағылшынша не деп жауап береді, бүгінгі сабақта білетін боламыз. Let's get started. Ағылшын тілінде барғымыз келетін жерге қалай жетуге болатынын ағылшынша сұраудың 3 түрін таныстырамын. Қайсысы оңай, соны қолдануға болады. Біріншісі, excuse me, can you tell me the way to the деп көп нүктенің орнына барғымыз келген жерді айтамыз. Мен мысал ретінде көпшілігіне танымал Dubai Mall сауда орталығын аламын. Excuse me, can you tell me the way to the Dubai Mall? Кешіріңіз, сіз маған Дубай молға апаратын жолды айта аласыз ба? Екіншісі, Hello, can you help me please? Сәлеметсіз бе? Маған көмектесе аласыз ба, өтінемін. Деп адамның назарын өзімізге бірінші аударамыз. Бұл фразаны басқа көмек қажет болатын жағдайларда да қолдана аласыз. How can I get to the Dubai Mall? Дубай молға қалай жетуге болады? Үшіншісі, Could you tell me how to get to the Dubai Mall? Сіз маған Дубай молға қалай жетуге болатынын айта аласыз ба? Where is the? Қайда? Where is the National Bank? Is it far to the bank? Банк алыс па? Take number 50, it will get you there. 50-ші автобусқа отырыңыз, сол сізді сонда апарады, деп жауап беру мүмкін. Where is the nearest bus stop? Ең жақын автобус аялдамасы қай жерде? You took the wrong bus. Сіз басқа автобусқа отырдыңыз. You are going in the wrong direction. Сіз дұрыс емес бағытта бара жатырсыз. Яғни, сізге керегі бұл жол емес. Where do you need to get? Сізге қайда бару керек? I got lost. Мен адасып кеттім. I don't know the way. I don't know the way. Мен жолды білмеймін. Could you show it on the map? Could you show it on the map? Сіз оны картадан көрсете аласыз ба? Can I get there by bus? Can I get there by bus? Ол жерге автобуспен жетуге болады ма? Can I walk there? Жаяу бара аламын ба? You can walk there, it's not far. Сіз жаяу бара аласыз, ол алыс емес. I don't know. Мен білмеймін. I'm not sure. Мен сенімді емеспін. Деп сіздің жол сұраған кісі осылай жауап берсе, оның жолды білмейтіндігін айтып тұрғаны. Could you repeat, please? Қайталап жібересіз ба, өтінемін. The ticket is not valid. Билет жарамсыз. I'll have a look, I'll check. I'll have a look, мен қарап көрейін, ал I'll check, тексеремін дегенді білдіреді. You need to top up your card. Сізге картаңызды толтыру қажет. Top up ол пополнить, яғни толтыру деген мағынаны білдіреді. This is your stop. Бұл сіздің аялдамаңыз. You have to get off at this stop. Сізге осы аялдамадан түсу керек. Get on автобусқа міну болса, get off автобустан түсу дегенді білдіреді. Енді бағыт бағдарды үйренеміз. Go straight. Go straight on. Тура жүріңіз, тік жүріңіз. Go straight ahead деп аударылады, екеуі бір мағынаны білдіреді. Turn left. Солға бұрыл. Turn right. Оңға бұрыл. At the next traffic lights, turn, келесі бағдаршамда бұрыл. Оңға бұрылу керек пе, солға бұрылу керек пе, сол айтылады. At the next traffic lights, turn left. Келесі бағдаршамда солға бұрыл. Traffic light дегеніміз бағдаршам. Turn right at the crossroads. Жол қиылысында оңға бұрылыңыз. Жолдардың қиылысын ағылшынша crossroad деп аталады. Go through the tunnel. Туннель арқылы өтіңіз. Туннель ағылшынша tunnel деп аталады. Pass the school. Мектептен өтіңіз. Мектептен басқа мына сөздің орнында басқа орын болуы мүмкін. Мысалы, pass the supermarket, pass the bank, pass the cinema. Кинотеатрдан өтіңіз. Cross the road. Жолдан өтіңіз. Жолды қиып өту cross the road болады. You will see it in front of you. Сіз оны алдыңызда көресіз. In front of деген бір нәрсенің алдында деген мағынаны білдіреді.
It's on the other side of the road. Ол жолдың арғы жағында. You are going the wrong way. You are going the wrong way. Сіз қате жолмен бара жатырсыз. Сіз басқа жолмен бара жатырсыз деген мағынаны білдіреді. It's on your left. Ол сіздің сол жағыңызда. Егер сіз дүкенді іздеген болсаңыз, онда ол сіздің сол жағыңызда тұр. It's on your left. Ал ол егер оң жағыңызда болса, онда ол It's on your right деп айтылады. It's about 100 meters from here. Бұл жерден 100 метрдей жерде. It's next to. It's next to the hospital. Ол емхананың қасында. It's on the corner. Ол бұрышта. It's opposite. It's opposite the hotel. Ол қонақ үйге қарама қарсы.